Ал Жетісу облысындағы Қаратал ауылының тұрғындары бір айдан бері тіршілік нәрінен тарығып отыр. Өйткені ауыз су жүйесі істен шыққан. Тек орталық көшеге су беріліп, қалғаны ескі құбырдан тасып ішеді. 3000-ға жуық жұрттың жайын тілшіміз Шыңғыс Қалиден біліп қайтты. Су бар ма екен көрейін. Бердігүл апаның бір айдан бергі әдеті осы. Бүгінде су келді ме деп тексеріп еді, құбырдан тамшыдан бат. Содан соң шелегін немересіне ұстатып, оны суға жұмсады. Su yok. Osunday bile kum görüp yatırmış. Görüngüz yerden su alıp gelir. Ol ne bana? Bir şey, bir iki şey gün gene su alıp gelir. Ol bütüp geçer. Ауыл халқы тіршілік нәрін кеңестік кезеңде тартылған ескі құбырдан алып отыр. Оның өзі екі-үш көшеде ғана қалған. Сондықтан арбасын сүйреткен тұрғындар сол жерден су тасуға мәжбүр. Елуге болған шығар, ағып тұрған су. Оны қиған. Қаладан су ішесің деді. Ол су құрды. Енді қайта қосып жоққа судың проблемасы ғой. Мына көшеге екі күн берсе, ана көшеге екі күн сусыз қалады. Негізі ауылдың басында жоқ, аяғында аздап болады. Жалпы алғанда ауылда су жоқ қазір енді. Қазір енді мүшетін суды қойып, мына кір жууға қиын болып тұр. Осы су мәселесі бізге өте тапшы болып тұр. Елді мекенге 2019 жылы орталықтандырылған ауыз су жүйесі тартылған. Сол кезде құбырға қысым реттегіштің төртеуі орнатылыпты. Биыл соның екеуі бірдей істен шықты дейді ауыл әкімі. Қалыптасқан жағдайға байланысты ол жауапты мекемеге хат жолдаған. Алдық әкімнен хат түсті. Соның хат арқылы біз материалды бәрін сатып алдық. 1 миллион ақша қаражат бөлінді. Орнататын техника, адамдар бар бізде. Түсірілім тобы барғанда аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы су реттегішті алып келді. Жауаптылар соны 2 күннің ішінде орнатып, ауылдағы ауыз су жүйесін толықтай қалпына келтірмек. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, қорытынды жаңалықтар, Жетісу облысынан.